Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі көлік техникасының құрылғысы және жүктелуі пәні бойынша практикалық жұмысымыздың тақырыбы іштен жану қозғалтқыштарының құрылысы және жұмыс істеу принципі. Практикалық жұмысты әзірлеген көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының ассистенті Кукешева Алия Бакибаевна. Жұмыстың мақсаты дәріс сабағында алынған теориялық білімдерді тереңдету және қозғалтқыштардың құрылысы мен жұмыс істеу принципін анықтау бойынша студенттерде практикалық дағдыларды қалыптастыру. Практикалық жұмыстың орындалу реті келесідей. Бірінші, сіздерге практикалық жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтерімен танысу керек. Екінші, практикалық тапсырмалардың негізгі шарттарымен танысу керек. Үшінші, практикалық жұмысты орындау және атқарылған жұмыс бойынша қорытынды жасау керек. Және де төртінші, практикалық жұмысты ауызша қорғауға дайындалу керек. Практикалық жұмыстың орындалу ретіне сәйкес, сіздерге ең алдымен жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтерімен танысу қажет. Бұл теориялық мәліметте карбюраторлы және дизельді қозғалтқыштардың құрылысы және де негізгі жұмыс істеу принципі қарастырылатын болады. Осыған байланысты экранға назар аударсаңыздар. Сонымен, қолданылатын отынның түрі бойынша қозғалтқыштар үш негізгі түрге бөлінеді. Олар карбюраторлы қозғалтқыштар, дизельді қозғалтқыштар және газды қозғалтқыштар. Карбюраторлы қозғалтқыштар бұл мәжбүрлі тұтану арқылы сұйық отынмен жұмыс істейтін қозғалтқыштар. Отын қозғалтқыш цилиндріне жіберілмес бұрын карбюратордың көмегімен белгілі бір пропорцияда ауамен араласады. Дизельді қозғалтқыштар бұл сұйық отынмен, яғни дизель отынмен жұмыс істейтін сұхудан тұтанатын қозғалтқыштар. Жанармайдың берілуі форсункамен жүзеге асырылады, ал оның ауамен араласуы цилиндр ішінде жүзеге асырылады. Газды қозғалтқыштар бұл мәжбүрлі тұтану арқылы пропан-бутан газымен жұмыс істейтін қозғалтқыштар. Газ қозғалтқыш цилиндріне кірмес бұрын карбюратордағы ауамен араласады. Жұмыс принципі бойынша мұндай қозғалтқыштар іс жүзінде карбюраторлы қозғалтқыштардан ерекшеленбейді. Іштен жану қозғалтқышының негізгі механизмдері мен жүйелерін атап өтсек. Жалпы, іштен жану қозғалтқышының негізгі механизмдері мен жүйелеріне келесілер жатады. Олар енді бұлғақты механизм, газ тарату механизмі, қоректендіру жүйесі, пайдаланған газдарды шығару жүйесі, от алдыру жүйесі, салқындату жүйесі және де майлау жүйесі. Ал енді іштен жану қозғалтқышының негізгі құрылысымен таныс болайық. Мысал ретінде бір цилиндрлі карбюраторлы іштен жану қозғалтқышының құрылысы берілген. Осыған байланысты экранға назар аударсаңыздар. Экранда бір цилиндрлі карбюраторлы іштен жану қозғалтқышының алдынан және де бүйірінен құрылысы берілген. Бұл схемаға сәйкес бір цилиндрдің бастиегін, екі цилиндрді, үш поршенді, 4 поршен сақиналарын, 5 поршенді саусақты, 6 шатун, яғни бұлғақты, 7 иінді білікті, 8 махавикті, 9 қос иінді, 10 тарату білігін, 11 тарату білігінің жұдырықшасын, 12 интеректі, 13 клапанды, 14 тұтандыру білтесін білдіреді. Сонымен бір цилиндрлі карбюраторлы іштен жану қозғалтқышының
А схемасына сәйкес қозғалтқыштың белгілі бір бөлігін цилиндр құрайды. Цилиндрдің үстінде оның шешілмелі бас тиегі орналасады. Ал оның ішінде поршень орналасады. Поршень экранда көрсетілген схемаға сәйкес төменнен жоғарыға қарай, жоғарыдан төменге қарай қозғалыс жасайды. Жалпы поршеньде поршень сақиналары орналасады. Бұл сақиналар қозғалтқыштың жұмыс процесі кезінде туындайтын газдардың цилиндрден төмен қарай өтуге жол бермейді және де жалпы қозғалтқыш бөлшектеріне жұмсалатын майлардың жоғарыға қарай өтуін болдыртпайды. Сонымен қатар бұл поршень енді білікпен шатун және поршень саусақтары арқылы бекітіледі. Енді білік өз кезегінде экранда көрсетілген схемаға сәйкес айналмалы қозғалыс жасайды және де оның шетінде маховик орналасады. Ал енді қозғалтқыш құрылысын Б схемасына назар аударсаңыздар. Жалпы цилиндрдің үстінде клапан және тұтандыру пілтесі орналасады. Клапан жалпы енгізу құбыры арқылы жанармай ауа қоспасының цилиндрге енуін қамтамасыз етеді. Клапан үстіндегі орналасқан серппе, ентірек және тарату білігінің жұдырықшасы арқылы ашылып жабылады. Тарату білігінің жұдырықшасы ентірекке басқан кезде клапан ашылады және де енгізу құбыры арқылы жанармай ауа қоспасы цилиндрдің ішіне енетін болады. Ал жұдырықша өз орнына келген кезде интерек серіппе өз орнына келіп клапан енгізу құбырын жабады. Осылайша жанармай ауа қоспасының цилиндрге енгізілуі қамтамасыз етіледі. Және де алдында айтылып өткендей, цилиндрдің оң жағында тұтандыру білтесі орналасады. Бұл тұтандыру білтесі цилиндрдің ішіне енген жанармай ауа қоспасын электр ұшқыны арқылы тұтандыру үшін қолданылады. Сонымен сіздер бір цилиндрлі карбюраторлы ішіне жану қозғалтқышының құрылысымен толық таныс болдыңыздар. Ал енді поршень жүрісі және қозғалтқыш цилиндрдің көлемі ұғымдарына түсініктеме беріп өтейік. Ол үшін экранда көрсетілген схемаға назар аударсаңыздар. Бұл схемада төменгі шекті нүкте, жоғарғы шекті нүкте, жану камерасының көлемі, цилиндрдің жұмыс көлемі және поршеньнің жүрісі белгіленген. Ең алдымен төменгі шекті нүктеге түсініктеме беріп өтейік. Төменгі шекті нүкте деп енді біліктің осінен поршеньнің ең жақын орналасқан позициясын айтады. Ал жоғарғы шекті нүкте бұл енді біліктің осінен поршеньнің ең алыс орналасқан позициясын айтады. Төменгі шекті нүкте мен жоғарғы шекті нүктеге сәйкес поршень өзінің қозғалысын жүзеге асырады. Яғни поршень төменнен жоғарыға қарай, жоғарыдан төменге қарай қозғалыс жасайды және де оның ең төменгі орналасқан жерін төменгі шекті нүкте және де ең жоғарғы орналасқан жерін жоғарғы шекті нүкте деп атайды. Және де поршеньнің төменгі шекті нүктеден жоғарғы шекті нүктеге, жоғарғы шекті нүктеден төменгі шекті нүктеге дейінгі жүрген жолын поршеньнің жүрісі деп атайды. Содан кейін жану камерасының көлемі ұғымына түсініктеме берейік. Жану камерасының көлемі бұл жоғарғы шекті нүктеде орналасқан поршеньнің үстінде орналасқан көлем. Яғни жоғарғы шекті нүктенің үстіндегі цилиндрдің алатын көлемін жану камерасының көлемі деп атайды. Содан кейін цилиндрдің жұмыс көлемі ұғымына түсініктеме беріп өтейік. Цилиндрдің жұмыс көлемі бұл
жоғарғы шекті нүктеден төменгі шекті нүктеге ауысқан кездегі поршынның босататын көлемін айтады. Яғни, жоғарғы шекті нүктеден төменгі шекті нүктеге дейінгі цилиндрдің алатын көлемін цилиндрдің жұмыс көлемі деп атайды. Цилиндрдің толық көлемі десек, бұл жану камерасы мен жұмыс көлемінің қосындысын білдіреді, және де ол экрандағы көрсетілген формула арқылы анықталынады. Бұл формула бойынша жану камерасының көлеміне жұмыс цилиндрдің жұмыс көлемін қосу қажет. Жалпы қозғалтқыштың жұмыс көлемі бұл барлық цилиндрлердің жұмыс көлемінің қосындысын білдіреді, және ол литрмен өлшенеді. Осылайша сіздер поршын жүрісі және қозғалтқыш цилиндрдің көлемі ұғымдарына түсініктеме алдыңыздар. Ал енді іштен жану қозғалтқышының жұмысын қарастырайық. Жалпы іштен жану қозғалтқыштары бір-бірінен жұмыс циклы арқылы ерекшеленеді. Жұмыс циклы деп, қозғалтқыш жұмыс деп тұрған кезде әр цилиндрде мезгіл-мезгіл қайталанатын ретті жұмыс процестерінің жиынтығын айтады. Жалпы поршынның бір жүрісіне сәйкес цилиндрде болатын жұмыс процесін, яғни поршынның төменнен жоғарыға қарай қозғалысын, немесе жоғарыдан төменге қарай қозғалысын так деп атайды. Жұмыс циклын құрайтын так санына сәйкес қозғалтқыштар екі негізгі түрге бөлінеді. Олар екі тактілі қозғалтқыштар және де төрт тактілі қозғалтқыштар. Екі тактілі қозғалтқыштар поршынның екі жүрісі арқылы орындалатын жұмыс циклын құрайды. Ал төрт тактілі қозғалтқыштар поршынның төрт жүрісі арқылы орындалатын жұмыс циклын құрайды. Төрт тактілі қозғалтқыштың жұмыс циклы келесі тактілерден тұрады. Бірінші, ол жанғыш қоспаны енгізу тактісі. Екінші, жұмыс қоспасын сығу тактісі. Үшінші, жұмыс жүрісі тактісі, және де төртінші, пайдаланған газдарды шығару тактісі. Бірінші тактіге сәйкес келесі жұмыс орын алады. Енді білік ең алдымен жарты айналым қозғалыс жасайды. Осыған байланысты поршын жоғарғы шекті нүктеден төменгі шекті нүктеге дейін қозғалыс жасайды. Бұл қозғалыс кезінде енгізу клапаны ашылады, және енгізу құбыры арқылы жанғыш қоспа цилиндрге енеді. Мұндағы жанғыш қоспа дегеніміз жанармай ауа қоспасын айтады. Содан кейін енді білік екінші жарты айналым жасайды. Және де поршын төменгі шекті нүктеден жоғарғы шекті нүктеге дейін қозғала бастайды. Бұл кезде енгізу клапаны жабылады. Және цилиндрге енгізілген жанғыш қоспа поршынның әрекетімен сығымдала бастайды. Сығымдалу дәрежесіне байланысты бұл тактіде жанғыш қоспаның температурасы арта түседі. Осылайша енді білік толық бір айналым жасайды, және толық бір айналым ішінде енгізу тактісіне және сығымдалу тактісіне сәйкес белгілі бір жұмыстар орындалады. Содан кейін үшінші тактіде сығымдалған ауаға тұтандыру білтесі арқылы электр ұшқыны беріледі, және жанғыш қоспа тұтандырылады. Бұл кезде үлкен энергия пайда болады. Бұл энергия тікелей механикалық энергияға айналады. Яғни жанғыш қоспа энергиясының күшінің әсерінен
Поршень жоғарғы шекті нүктеден төменгі шекті нүктеге дейін қозғалыс жасайды, осыған байланысты иіндіпілік жарты айналым жасайды, және де жанғыш қоспаның энергиясы поршеннен шатунға иіндіпілікке беріледі. Иіндіпілік өз кезегінде қозғалтқышты және де тікелей автомобильді қозғалысқа келтіреді. Бұл кездегі тактыден кейін төртінші такт басталады. Бұл тактыге сәйкес енді білік қалған жарты айналымын жасайды. Осыған сәйкес поршен төменгі шекті нүктеден жоғарғы шекті нүктеге дейін қозғалады. Бұл кезде шығару клапаны ашылып, жанғыш қоспа шығару құбыры арқылы поршеннің көмегімен шетке шығарылады. Осылайша қозғалтқышта 4 тактылы жұмыс циклы орындалады. Сонымен сіздер 4 тактылы қозғалтқыштың жұмыс циклымен таныс болдыңыздар. Бұл жұмыс циклы карбюраторлы қозғалтқышта тура осылай орындалатын болады. Ал дизельді қозғалтқышта біршама ерекшеліктер болады. Мысалға, бірінші тактыде енгізу клапаны арқылы жанғыш қоспа емес, ауа цилиндрге енетін болады. Және де екінші тактыде жанғыш қоспа емес, ауа сығымдалатын болады. Бұл тұста ауа өте жоғарғы қысымда, яғни дәрежеде сығымдала алады. Осыған байланысты үшінші тактыде бұл ауаға форсунка арқылы жанармай берілетін болады. Және ауа мен жанармай қоспасы өздігінен тұтанатын болады. Сығымдалған ауаның температурасы және қысымы жоғары болғандықтан бұл тұста үлкен жылу энергиясы пайда болады. Бұл жылу энергиясы поршенге қысым беріп, осыған байланысты поршен жоғарғы шекті нүктеден төменгі шекті нүктеге қарай қозғалып, жылу энергиясы тікелей механикалық энергияға ауысатын болады. Және де төртінші тактыде пайда болған жанғыш қоспа поршеннің көмегімен шығару клапаны арқылы сыртқа шығарылатын болады. Бұл тұста дизельді қозғалтқыштарда жанармай форсункамен берілетіндіктен дизельді қозғалтқыштарда тұтандыру жүйесі болмайды. Бұл оның басты ерекшелігі болып саналады. Сонымен қатар карбюраторлы қозғалтқыштарға қарағанда дизельді қозғалтқыштардың отын шығыны төменірек болады. Осыған байланысты дизельді қозғалтқыштар пайдалану оңтайлылығы жағынан тиімдірек болып саналады. Алайда дизельді қозғалтқыштарда үлкен сығымдалу процестері жүріп жатқандықтан жалпы цилиндрдің және қозғалтқыштың барлық бөлшектерінің көлемі өлшемдері карбюраторлы қозғалтқыштарға қарағанда үлкенірек болады. Осыған байланысты карбюраторлы қозғалтқыштар қолданылатын қозғалтқыш бөлшектерінің өлшемдері жағынан тиімдірек болып саналады. Сонымен сіздер осы практикалық жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтерімен таныс болдыңыздар. Соның нәтижесінде сіздер іштен жану қозғалтқыштарының құрылысы, жұмыс істеу принципі және негізгі ерекшеліктері жөнінде қажетті ақпаратты алдыңыздар. Енді сіздерге осы ақпараттың негізінде практикалық жұмыстың тапсырмаларын
орындау қажет. Практикалық жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтермен таныс болғаннан кейін, сіздерге енді жұмыстың орындалу ретіне сәйкес, практикалық жұмыстың негізгі тапсырмаларын орындау қажет. Осыған байланысты экранға назар аударсаңыздар. Экранда практикалық жұмыстың бірінші тапсырмасы берілген. Бірінші тапсырманың шартына сәйкес, сіздерге біріктірілендірілі іштен жану қозғалтқышының құрылысына сипаттама беру керек. Осыған байланысты экрандағы схемаға назар аударсаңыздар. Бұл схемада бір цилиндрлі қозғалтқыштың сызбасы берілген. Және де осы сызбаға сәйкес сіздерге әр қозғалтқыштың бөлшектерін, бөліктерін атап өту керек. Және де осы схемаға сәйкес қандай жұмыс процесі орындалып жатқандығын атап өту керек. Практикалық жұмыстың бірінші тапсырмасын орындағаннан кейін, сіздерге енді екінші тапсырманы орындау қажет. Екінші тапсырманың шартына сәйкес, сіздерге экрандағы көрсетілген ұғымдарға түсініктеме беріп өту керек. Мұндағы бірінші ұғым жоғарғы шекті нүкте. Екінші ұғым төменгі шекті нүкте, үшінші ұғым поршының жүрісі, төртінші ұғым жану камерасы, бесінші ұғым цилиндрдің жұмыс көлемі, алтыншы ұғым цилиндрдің толық көлемі, жетінші ұғым сығу дәрежесі, және сегізінші ұғым такт. Осы аталып өткен ұғымдарға түсініктеме беріп өтсеңіздер. Практикалық жұмыстың бірінші және екінші тапсырмасын орындап болғаннан кейін, сіздерге экрандағы көрсетілген үшінші тапсырманы орындау қажет. Үшінші тапсырма бойынша сіздерге төрт тактылы, карбюраторлы және дизельді қозғалтқыштардың жұмыс циклын сипаттау керек және карбюраторлы мен дизельді қозғалтқыштардың жұмыс циклын ерекшеліктерін атап өту қажет. Ол үшін экрандағы көрсетілген схемаға сәйкес үшінші тапсырманың шарттарын орындау керек. Жалпы осы практикалық жұмыстың тапсырмаларын орындау үшін сіздер дәрісте алған мәліметтерді, сонымен қатар осы практикалық жұмыста берілген ақпаратты және өзге де әдеби көздер мен интернет желісінің электрондық ресурстарын қолдана аласыздар. Ұсынылған тапсырмаларды орындап болғаннан кейін, сіздерге соңында практикалық жұмыстың ауызша қорғалуына дайындалу керек. Сонымен біз көлік техникасының құрылғысы және жүктелуі пәні бойынша практикалық жұмысымыздың бейне шолуын аяқтаймыз. Қазір сіздер осы практикалық жұмыстың негізгі тапсырмаларын орындауға кірсеңіздер болады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.